мына кішкентай баланы арықтан құтқарып алды. Нағыз біздің еліміздің батыры. Мына жағдай қай күні орын алды, айтып берші. Аттан секіріп түсіп, секірдім каналдың ішіне. Каналдың ағысы қатты болды да, мен де ағысып кетті. Көпір бар, көпірден сол қолыммен ұстадым да, баланы сүйреп шықтым сыртқа қарай. Болашақта қандай маман иесі боласың? Баланы құтқарғаннан кейін құтқарушы боламын ба деген ойыма келеді енді. Ой, тамаша. Қарасы мен шаман жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Маған арнап өлең оқып берші. Махаббат жасқа қарамайды деп оқыңыз. Түсіріп жүрген жігіттер, қыздар соған қарап өзім де жасарам. Кемпірлердің де байланатыны бар. Ой, не дейді олар? Бақтада жұмыс жасаймын, водитель болып. Нотаға, музыкаға дым қатысы жоқ. Жоқ, ешқандай қатысым жоқ. Үш жасар баланы өлім аузынан құтқарған кішкентай қаһарман. Аруларға өлен арнайтын сері. 84 жастағы TikTok жұлдызы. Нота танымай, алты аспапты меңгерген вахтер. Иә, бүгінгі шығарылым әлеуметтік желіде әлеуеті артқан жандарға арналмақ. Қайырлы кеш, Еуразия 1 арнасында көреміз сіздермен. Руслан Өтепбай. Мына кішкентай баланы арықтан құтқарып алды. Міне, яғни атаңа рахмет, әкеңе рахмет. Міне, кішкентай ғана бала ішін көрмей қалған. Құдай қаласа, нағыз біздің еліміздің батыры. Құдай қаласа, міне, жігіттер атсалысып жатыр. Молодец. Бір баланы өлім аузынан алып қалды міне. Молодец, балам. Құдай қаласа, батыры. Қазіргі заманның батыры міне. Аттың үстінде ойнақтаған Нұргелді Нұрболат бүгінгінің батырына айналды. Небәрі 8-ші сынып оқушысы арыққа құлап, суға батып бара жатқан 3 жастағы бүлдіршіннің өмірін аман алып қалған. Үш жастағы бүлдіршіннің үйден қалай шығып кеткенін үлкендер аңғармаған. Ойын баласы байқаусызда арыққа құлап, суға тұншыға бастаған. Сол мезетте атпен шауып келе жатқан Нұргелді баланы байқап, судан шығарып алған. Ер жүрек баланың іс-әрекеті дүйім жұртты тәнті етті. Аман болсын, құтқарушыға марапат алғыс, хат, құрмет көрсету керек. Аллаға шүкір, бала аман болсын, құтқарған балаға Алланың нұры жаусын. Дәл осы жаңалық бір апта бойы түрлі бұқаралық ақпарат құралдарының көзінде болды. Және біз ол жігітті іздеп таптық. Ауылдың қара домалақ баласы. Мақтарал ауданы Жамбыл ауылынан келіп отыр. 8-ші сынып оқушысы Нұргелді Батырды студияға шақырайық. Міне, палуан. Нұргелді, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Ел аман, жұрт тыныш па? Тыныш, тыныш па. Амансың ба? Жақсы. Сендей батырлар бар да, жұрт тыныш болады ғой. Қалайсың? Жақсы. Ауыл қалай? Жақсы бәрі. Мына жағдай қай күні орын алды, айтып берші? 4-ші күні ғой. 4-ші наурыз. Иә, 4-ші наурыз. Қай жерде болды? Сен ол жерде не істеп жүрдің? Атпен бара жаттым, атты мініп. Сосын каналдың ішінде арықта бала бір бочка сияқты бір ағып бара жатты да. Оған қатты мән берген жоқпын мен. Одан соң сәл алдына қарай аңғарып қарасам, ол кішкентай бала екен. Одан кейін аттан секіріп түсіп, секірдім каналдың ішіне. Каналдың ағысы қатты болды да, мен де ағысып кетті. Сосын көпір бар, көпірден сол қолыммен ұстадым да, баланы сүйреп шықтым сыртқа қарай. Сосын ауылдағы ағалар келіп алғаш көмек көрсетті ғой. Сен көпірге секірдің ғой? Иә. Сол кезде баланы ұстай алдың ғой? Ұстадым, бірақ бала тірі ме екен сол кезде? Жоқ, бала тірі емес. Көгеріп кеткен бала. Көгеріп кеткен. Бірақ тірі ғой енді. Ауа жетпей, дем жетпей жатыр, иә. Дем жетпей жатыр. Сосын өзіңді аман сау сол қолыммен демеп ұстап шықтың. Иә. Оны көрген кімдер келді? Ауыл тұрғындары ма? Иә, ауыл тұрғындары ғой. Саған жедел жәрдем көмек көрсетті және жаңа балаға да көрсетті ме? Әлде сен? Жоқ, мен маған ештеңе болған жоқ, балаға. Тек қана балаға көрсетті. Бала қазір аман есен ғой? Иә, аман есен. Баланың ата-анасы саған рахметін айтқан шығар? Иә, рахметін айтып, бәрі қолдап отыр ғой. Иә, бізге де рахметін айтқан болатын. Біздің студияны пайдаланып, Нұргелдіге алғыс айтайықшы деп. Экранға зер салыңыздаршы қазір. Мынау немереміз Ернардың өміріне араша тұрған баламыз Нұргелдіге айтар алғысымыз шексіз. Айналайын Нұргелді, денің сау болсын, өмірің ұзақ болсын, шығар тауың биік болсын, әрқашан осындай ер жүрек батыр азамат ретінде өсіп жетіле бер. Сені өсірген ата-анаңа, ата-әжелеріңе рахмет. Сонымен бірге сол уақытта алғашқы көмек көрсеткен мына үш арыстай азамат Қуанышқа, Сапарғалиға, Медеуге де алғысымыз шексіз. Мынау бізді сынап атқан көпшілік бар, ата-анасы қайда, ата-әжелері қайда деген.
енді бұндай нәрсе айтып келмейді, бұл бізге жіберген Алланың бір үлкен сынағы. Әрбір осындай пікір айтып атқан адамдағы өздерін біздің орнымызда қойып көрсеген деймін. Міне, өздеріңіз көріп отқандай, Құдайға шүкір, немерем дін аман, денсаушылығы жақсы. Біздің басқа айтарымыз жоқ, тек қана осы кісілерге біздің алғысымыз шексіз. Ой, тамаша. Көрер жарығы бар екен, ә? Нұргүл, енді айтып берші, бұл кішкентай баланың есімі кім? Ернар. Ернар, ол арыққа қалай тап болыпты? Ойнап жүріп, бір зат түсіп кеткен ба, соған арқасына ойнап жүріп түсіп кеткен. Ал сен ол жерде не істеп жүредің? Әлде сенің күнде жүретін жерің бе ол атпен? Мен атпен көкпарға бара жаттым, сосын байқап қалдым. Одан көкпар жайына қалды ғой? Жоқ, баланы құтқарып, сосын бардым Баланында тақымбағыстың көкпарты тақымбағыстың басеткені. Тамаша, енді құтқарған видеоны көрейікші. Кішкентай баланың арқтан құтқарып алды. Яғни, атаңа рахмет, әкеңе рахмет. Міне, кішкентай ғана бала ішін көрмей қалған. Құдай қаласа, нағыз біздің еліміздің батыры. Құдай қаласа, міне, жігіттер атсалысып жатыр. Молодец, бір баланы өлім аузынан алып қалды міне. Молодец, балам, Құдай қаласа, батыры. Қазіргі заманның батыры міне. Жаңа видеода байқадыңыздар, атаңа рахмет, әкеңе рахмет деп жатыр, иә? Әкесі студияда отыр. Аға, Базарбай аға, сізге Алла разы болсын, рахмет. Әлі осындай құлын тәрбиелепсіз. Бұл видеоны сіз өзіңіз көрдіңіз бе, әлде ұлыңыз хабар жеткізді ме? Осы алғаш көмек берген балдар маған хабарласты жаңағы, балаңыз осындай құтқарып қалды деп. Ол жаңағы алғаш көмек берген балдар ауыл әкімшілікке депутаттыққа өзін ұсынған балдар да. Қуаныш Баймырзаев деген солар, сол жерде мектептен жиналыстан шыққан ғой, сол турайда. Ал мынаған танып қалғанда жаңа көріп қалған, вообще баланы көтеріп шыққан, содан жүгіріп келіп солар жаңалдегі құтқарып ана тілін алып не қылып жатқандар. Солар маған звондады, осындай осындай болды, баланы құтқарып қалды деп. Кейін үйден шығып бар балам көрейін дедім де, бір нәрсе болып қалды ма деп барсам, балам уже кетіп қалған екен, ана скорый әкетіп қалыпты. Сөйтіп маған барып жолықтым, не болды дедім, осындай осындай болды папа деді, шығардым, жақсы деді. Кетті скорый алып кетті. Нұргүлдінің уақыт жоқ қой қарап отыратын, ар жақта көкпар таласы болды. Иә, сол кетіп бара жатыр екен, шауып-шауып асығыс. Көкпар демекші, біз Нұргүлді жайлы сюжет жасағанбыз. Қандай жігіт, хоббиі қандай? Экранға қарайықшы. Нұргүлді Нұрболат Түркістан облысы Жамбыл ауылының тумасы. Батыр жігіт, бос уақытында спортпен айналысқанды ұнатады. Еңбекқор бозбала, әкесіне қолғабыс етіп, ауыл шаруашылығына көмектеседі. Киелі жануарды жанына серік етіп, бәйгеде шабат. Әкесінің жолын қуып, шабандоз болғысы келетін Нұргүлді өз ауылында атбек атанған. Жақында Нұргүлді асқан ер жүректілігі мен батылдығы үшін облыс әкімінен алғыс хатпен марапат алды. Палуан, облыс әкімі не дейді? Марапаттап, құрметін көрсетіп отыр бәрі. Разымыз дей ма? Иә. Сен өзің разысың ба сыйлыққа? Разымын, рахмет айтам бәріне. Десе де сыйлық үшін құтқарған жоқсың ғой, иә? Жоқ, атау үшін құтқарған жоқпын. Иә. Бұл жерде ойланып тұратын сәт болған жоқ қой? Иә. 400 000 теңге не істедің? Әлі ойланбадым ол. Осы жылқымен, атпен, көкпармен айналысып жүргеніне қанша уақыт болды? Біраз болды ғой. 7-8 жасымнан бастап. Бала кезден бастап, иә? Бала кезден бастап. Қазір енді біз сізге аттардың құрал жабдықтарын көрсетсек, айнытпай тауып бере аласыз ба? Иә. Көрейікші, сіздер білмей жатса, сіздер де көмектесіңіздер. Ер. Оңай бұл, иә? Келесі. Жүген. Бұл да жүген, дұрыс. Құйысқан. Құйысқан. Қазір енді сіз айтпаңыз, сарапшылардан сұрайыншы. Келесісі. Кім біледі? Ауыздық. Ауыздық. Тартпа. Қателесті. Тартпа дейді. Келесі. Терлік. Ой, сарапшылар айтсында мүмкіндік берейік. Сарапшылар. Соңғысы. Оңайы. Үзеңгі. Үзеңгі. Үзеңгіні енді ерекен білу керек, үзеңгіні жақсы салады ғой. Рахмет. Құрметті сарапшылар, алдымызда міне бейбіт күннің батыры отыр. Қандай ақжарма тілектеріңіз бар? Менің ойымша үлкен ерлік, жасына қарамастан барлық бүкіл мына жас үлкендерге үлкен тәрбие көрсетті, үлкен үлгі. Ол мысалы үшін маған да үлкен үлгі, маған да тәрбие. Және де өзінен жасы кіші балдарға, және де өзінің қатарлас балдарға өте үлкен үлгі ол ерлік. Өзінің еліне, жеріне нұр болып келген жігіт болып тұр ғой бұл жігіт. Жарайсың, сені
тәрбиелеген ата-анаңа алғыс айтамын. Бұл жерде ата-анасының тәрбиесі мықты болып тұр. Қаннан кеп тұр ғой сосын. Қорықпай, шында да. Өзім ақып кетем ау деген ой да жоқ. Ойы таза, ойының бәрі ана баланы құтқарып алу болды. Алла тағала қолдап жіберді. Мақсатына жетті. Алла тағала сол жерде де қолдап жіберді. Алланың нұры жаусын. Батырдың бәрі ауылдан шығады ғой. Бәрекелді. Одан кейін ауылдың балаларының бір ерекше қасиеті жаңа атта отырып, үстінде отырғаның өзі жаңа баланы құтқардым ғой деп жаңандай ары қарай бір мақсаттануды көрген жоқпыз, одан кейін жаңа көкпарына қайтадан кетіп бара жатқаны сондай бір қазақилық. Екінші класынан бастап атқа шапқан, бәйгеге тоғызыншы класс бітіргенше. Қазір сенбейді ғой, атқа шаптым десем. Енді не болса да ауылдың балдарына шығады азаматтар. Батырдың бәрі ауылдан шығады. Сондықтан ауылдың балдарын енді төмендете беруге болмайды. Қаланың осындай балдары қазір атқа мінбекті жоламайды қасына. Саған рахмет, Нұргелді. Бәрекелді. Аман бол. Бәрекелді. Тек алға. Нұргелді, енді 8-ші сыныпта оқисың ғой? Иә. Қай мектепте? 8-ші А класс. Сынып жетекшісі кім? Бурисова Айгүл. Иә, Бурисова Айгүл ханымға да алғыс айтамыз. Бұл енді әкеден, анадан, одан кейін ұстаздардың да үлгі өнегесі ғой. Жалпы енді өскенде қазірде жігітсің ғой енді. Болашақта қандай маман иесі боласың? Енді баланы құтқарғаннан кейін құтқарушы боламын ба деген ойыма келеді енді. Ой, тамаша. Баланы құтқарып алдыңыз. Одан кейін ары қарай көкпарға бардыңыз. Сосын әкімнен құттықтау алдыңыз. Біз секілді арналар шақырды. Осының барлығынан жалпы не түйдіңіз? Енді олардың бәрі шақырып атқаны мен атақ үшін істеген жоқпын енді. Ол кездесіп болған жағдай, бәрі ойымен бала аман қалса болды деген ой болды менде. Нұргүлді қуыс үйден құр шықпа дейтін қазақпыз. Және бұл алғыс жалғыз біздің емес, күллі алаштың алғысы деп біл. Мен оқып берейін. Құрметті Нұргүлді Нұрболат, сын сағатта сергектік танытқан батылдығыңыз бен қайсарлығын өзгелерге үлгі. Көреміз бағдарламасы мен миллиондаған көрермендер атынан алғыс білдіреміз. Қазақтың әр баласы өзіңдей болсын. Ал мынау сабаққа ұстап барасың. Болмаса көкпарға өзің көресің. Және аға, сізге рахмет. Арыстай ұл тәрбиелепсіз. Ұлыңыз ұлықты болсын. Енді құтқарушы боламын деп жатыр. Кім болса да, қандай маман болса да, жақсы адам екен айдан анық енді. Иә, бастысы сол. Қыздарға арнап өлең оқитын сері жігіт кім? Күлкілі өлең шығаратын ақын мен аздаған жарнамадан соң танысамыз. Көшедегі қыздарға күлкі сыйлайтын блогер алматылық Ерасыл Қасымбеков жаяу жүргіншілерге өлең арнап көңілдерін көтереді. Адамдарға қуаныш сыйлап көпке танылған жігіт TikTok-тың трендінен түспей келеді. Желіні жарған жанмен танысу үшін бейне материалға назар аударайық. Ағын да, қарасын да, мыңқ етпейсің, қабылдап аласың да. Қарасымен шаман жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында жерге сүн түсесің қарасуға. Көшеде кетіп бара жатқан кез келген адамды тоқтатып алып өлең арнайтын жігіт алматылық Ерасыл Қасымбеков. Ол көңілсіз тұрғынның күнін көркемдеп, жүзіне күлкі сыйлағаннан шабыттанады. Бақыт деген сенің бала күндерін бақытсыз ақ, бақытты болып жүрген. Бақытты да басқасын да білмеуін, бақытсыз ақ ойнағанын күлген. Бақыт жайлы менің мына білгенім, бақыт деген бірде шаттық, бірде мұн. Ерасыл орыс поэзиясында сүйіп оқиды. Сондықтан болса керек, сұлуларды тоқтатып, Есенин мен Пушкиннің де шумақтарын арнайды. Хотел сказать, вы знаете, у Есенина есть такое письмо матери. Ты жива еще, моя старушка? Жив и я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. TikTok-та дәл осындай ерекше контентпен көзге түскен жігітті біз де шақырдық студияға. Ендеше Ерасыл Қасымбековті қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум, Ерасыл. Ассалаумағалейкум. Дәл осында. Амансыз ба? Иә, рахмет, жақсымын. Жалпы көшеде жүріп өлең оқып жүргеніңізге қанша уақыт болды? Бір жарым айдай оқылды. Мәссаған. Мақсат қандай сонда? Мысалы, Мұқағали Абайды алатын болсақ, енді басқа да орыстың ақындарын алатын болсақ,
Бұл енді мен өмірімді былайша айтқанда өзгертті де мен өмірімді. Поэзия өзгертті ме? Иә, поэзия өзгертті. Поэзия болғанда да белгілі бір тұлғалар, мысалы Мұқағали сияқты, өзім енді былай. Солардың идеологиясымен өмір сүремін де, Абайдың идеологиясымен. Бұл мен өмірімді былайша айтқанда, мысалы енді мына аяғымыздың астымыздағы бір бетонды алатын болсақ, одан енді мысалы шөп те өспейді, гүл де өспейді ғой. Мысалы соның ішіне сол кітаптарды, Абайдың, Мұқағалидың кітаптарын етсек, сол жерде мысалы жайлауда өсетін бір нелер, гүлдер өсе бастайды да. Түптің түбінде поэзияны, Абайды, Мұқағалиды насихаттау. Иә. Маған арнап өлең оқып берші. Шахизада ханым. Иә, Шахизада ханым. Махаббат жасқа қарамайды деп сізге арнап дейсіз ба? Оқи берейін жай, ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам, болмай ақ қояйын сол аман ба. От әндірім неткен жан еді қайрылмайтын, жүрегі иттен бәлде қол адам ба. Ғашықпын қалай олын жасыралам, бір алтын әртал шашымаған, сағынайын таусыла, сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Шарқтап қолым жетпес көктекінге, ақ қанат құсым менің кеткенім бе, шарқ ұрып барғаламды шырайналып, мәңгілік сен іздеумен өткенім бе. Сарғайған сағынышты басып болып, бар үміт бар сенімді шашып толық, өтермін сірәда бұл ғаламдан мәңгілік қалармен ғашық болып. Ұнадың ба Шахизада ханым? Ерболатқа ұнамай отыр. Жалпы қанша өлең білесіз? Жалпы мен санақ жүргізген жоқпын мен. Шамамен? Шамамен де айта алмаймын. Біз енді TikTok-тың ішіне кіріп пікірлерді оқыған болатынбыз. Сіздерге де ұсынайық. Экранға жер салыңыздар. Ана туралы айтқанда көзіме жас келді. Ерасыл, жарайсың. Талант деп осыны шекті айтса болады. Жатқа айтатындар кемдегем. Орыс тілінде де Есенинді керемет оқыт. Бауырым, осылай қазақ тілін насихаттай бер. Қаншама адамға қуаныш сыйлап жүрген жан екенсің. 100 жаса. Керемет, жарайсың бауырым. Алла тағала разы болсын. Міне ақжарма тілектерін жаудырыпты. Желіні жарғандар шығарылымының келесі қонағы да поэзияға әуес жігіт, танысу үшін экранға зер салыңыздар. Класстастар, сағындым ғой сендерді, өздеріңмен жан жүрегім енделді. Тайғұлындай тебісу шек сыныпта, аңсап жүрмін сол бір өткен күндерді. Тартушы еді қыздардың да шашынан, мәз-мейрам бол бала көге тасыған. Түсінбеп біз қадіріңді балалық, қайда кетті сол бір көңіл тасыған. Ой, бәрекелді. Оңтүстіктің серісі Ербол Сағынбаевты студиямызға шақырамыз. Ереке, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Амансыз ба? Қалашы. Жайғасыңыз. Оңтүстіктің қай жерінен келдіңіз? Шымкент. Ой, менің бауырым екен ғой. Шымкенттің өзінен келдіңіз бе? Жанында ауыл бар, Шуарсу деген ауыл. Шуарсудан келдіңіз. Еркін Нұржановтың ауылы. Енді еркін секілді домбыранды арқалап келген екен. Мен жалпы мақсатым негізі сол жастарды қазақ еліне домбыраға жаңа тартуға, былайша айтқанда менің стратегиям Нұрлан Имамдық сияқты ғой. Әзілмен. Ана касания ғой, миға тыңдай береді, тыңдай береді. Сұрайтындар бар, домбыраны үйрете аласыз ба, қайықтан алсақ болады деген сияқты. Жаймен деп ел танығаннан кейін сен мартатындар да көп болады деген ой ғой, сол жастарды тарту бияққа. Енді стратегия қазір орындалып жатыр ғой. Мақсат мүддеге жетіп жатсыз. Бастағаным көп болған жоқ, бірақ қанша уақыт болды? Бір айға жетпеді ма, жетті ма, бір айдай болды ау. Бір айда енді оқырман саны қанша артты? 18 мың, 19-ға жақын болды. 19 мың оқырман болды, иә? Енді осы бағдарламадан кейін бұйырса 50 мыңнан асады. Иншалла. Қазір енді сыныптастарыңызға арнау арнадыңыз. Ә. Демек ақынсыз ғой өзіңіз? Иә, ақын десе болады. Жұрт солай айтады. Жұрт солай айта ма? Бір енді өнеріңізді паш етесіз бе, көрейік? Сенбедім көрген кезде шақырғанын, аласұрып ақын жаным алаңдадым. Осындай мүмкіншілік кеп тұрғанда, Алматыға келем деп мақұлдадым. Ең әуелі Аллаға шүкір деймін, бақыт қой сұхбат беріп отырғаным. Қолымызда домбыра тұрған кезде, білемін жыр айтуға хақым барын. Ей, хақым барына, әзіл әнмен жұртымды күлдіремін, көкіректе шабыт бар мен білемін. Жастарды қолдап жатқан
көремізгей өз атымнан мың алғыс білдіремін ей білдіремін ай ой беуде сұхбатты бастамас бұрын Ерболдың TikTok-тағы видеоларына назар аударайықшы сүнген қосы қыс дегенде білмейтін жел 90-да далалары гүлдейтін әр жыл сайын көктемдей болып өтуші еді шаурап қатып бүрсең қағып жүрмейді биыл келді қалың қарлар ұйтқыған аязы да тоңдырып бір итқыған шымкенттің қар күрейтін камаза оян алмай жатыр әлі ұйқыдан ал ел жұртым аман болсын қазағым осылай мен жыр өрнегін жазамын таң тартыныш өтсін енді қазаққа желтоқсанда жетер көрген азабы міне біздің Ербол TikTok-тың қазгидрометі иә осылай ауа райын болжап тұрасыз ғой формат негізі әдемі да жалпы өте әдемі да елімізде болып жатқан бір жаңағыдай событиялар болады соған арнап өзекті әрдайым тақырыптарға актуальный тақырыптарға кейбір қатты жеткізе алмайтын сөздерді өлең арқылы әдемі әзіл арқылы негізі ондай нәрселер салмақты жағынан да салып көрдім TikTok-қа түркияға мысалы қазақтардың көмектескені халықтың сондай жақсылық игі істерін салып көрдім тексеріп анализ жасап андай да тартпайды салмақты нәрсе тартпайды TikTok-қа жеңіл нәрсе да иә жеңіл и жеңіл жағынан бұрын да дұрыс айтасыз жоқ енді Ербол өзің айтпақшы менің стратегиям бар дедің ғой жеңілмен елді қаратып алдың енді салмақты ауыр өзек тақырыптарға көш енді қазір халық басында расымен қабылдамауы мүмкін бірақ сен халықты өзіне қарат инстаграм бар емес пе инстаграмда да болады ғой жастарды бірден андай қылу қиын да өзімде андай бір кішкене бір танымалдық жинап алғым келеді да белгілі бір деңгейге дейін одан ары қарап жаймен бұруға болады да уже қазір бірден салмақты нәрсе жасасаң менде қазір түрім танымал емес и одан кейін TikTok-та андай жеңіл адамдар дейміз ба қалай ондай емес бірақ жеңіл көзқарас қой TikTok-та салмақты нәрсе айтып саласың астына шәуілдір екі адам скотчтың шетін тауып беремін 570 теңге деп TikTok-ты ашып қалсаң бір екі әйел бар өзі атын айтпай ақ қояйын өте ауыздары былғаныш өте боқтау сөз айтатын көбінесе ойпырмай деп өтіп кете беремін ғой мен қарамаймын қазір деген сұмдық мынау деп енді жастарға ең бір төтен жол TikTok қой қазір ашсаң мысалы ішінде оны жас та көреді үлкен де көреді кіші де көреді жаным ашиды шыны керек кішкентай қыздар отырады ішінде мысалы ата анасын тәрбие беруге уақыт жоқ па білмеймін мен солай қалыптасып барады жаймен деп ше ол нәрсені біз былай қарай тартып алғымыз келеді да мен өзімде сондай ниет қойдым жаймендеп тартып алғым келеді да негізі ниетінің өзі дұрыс иә иә негізі TikTok-та тікелей эфирге жиі шықсаңыздар мысалға сол кезде білінеді да шын домбыраға кім жақын қазақи поэзияға кім жақын сөйтіп сөйтіп жинап аласыздар жақсылардың бәрін солай істеуге болады небір арсыздар отырады ғой оларға мән бермеңіздер сіздер мән бермеңіздер егер мән берсеңіздер TikTok-та жүрмеңіздер онда иә иә өйткені TikTok-та өздеріңіз біліп отырсыздар неше түрлі адамдар бар бірақ сіздер ондай емессіздер дұрыс қой сол үшін сіздер таза жағын әдеби жаңағы мағыналы жағын сіздер айта беріңіз сонда сіздің тыңдармандарыңыз көрермендеріңіз көбінесе сол өздеріңіз сияқты болады да жақсы ереке өнеріңіз өрістей берсін дами беріңіз біз қашанда сізді қолдауға дайынбыз келістік қой 84 жастағы қария TikTok-тың жұлдызына айналды ал нота танымайтын вахтер жігіт 6 музыкалық аспапты меңгерген тумасынан дарынды желі жұлдыздарымен шағын жарнамадан соң танысамыз сексен төрт жастағы алматылық қария TikTok жұлдызы атанды зейнетке шыққан төлеуғали сатыбалдиев заманауи киініп ерінбей видео түсіреді толығырақ арнайы бейнематериалда сексен төрт жастағы қария фэшн блогер атанды екі баласы жеті немересі бес шөбересі бар төлеуғали ақсақал TikTok желісінде қызық оқиғаларымен бөлісіп көңілді тренд түсіреді ола коме тәлі тәли у динг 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 ола
қария спорт саласында жылдар бойы аянбай еңбек еткен. Зейнетке ерте шыққан ол жұбайымен немере бағып, шығармашылықпен айналысуды жөн көріпті. Алайда бір жыл бұрын ақсақалдың әйелі өмірден өткен. Қайғылы жағдайдан кейін атасының көңілін аулау үшін немерелері қарияға фотосессия жасап, желіге видео жүктеуді үйретіпті. Бүгінде Төлеуғали қария жерде төке ата лақап атымен танылған. Ал оқырман саны 40 мыңнан асады. Тебе постоянно наблюдать чудеса и пою, о боже, да. Как ты на меня похожа, да. А счастлив, когда ты тоже, да. Ведь это чувство до дрожи. Ендеше қошемет құрметпен 84 жастағы Төлеуғали ақсақалды көреміздің студиясына шақырамыз. Қалайсыз? Аманшылық. Денсаулығыңыз жақсы ғой? Руслан деген балаңыз болам. Қалай деп. Міне, мына сарапшылардың барлығы сізді қолдауға келіп отыр. Танимын ғой, көбін танимын. Сайғасыңыз. Стильный атамыз. Келіңіз. В тренде. Міне, жас қыздар сізге комплимент айтып жатыр. Атамыз в тренде деймін, да? Стильный дейді. Крутой деп. Білем сіздерді. Білем дейді. Ата, амансыз ба? Аманмын, аман. Қазір енді сіздің TikTok-та 40 мың оқырман бар екен. Оның барлығын қанша уақытта жинадыңыз? Оны көп болған жоқ вообще. Иә, қанша уақыт болды жалпы? Бұл енді өткен жылы ғой, 22-ші жылы кемпірім қайтыс болған. Иманды болсын. Иманды болсын. Содан кейін мұңып жүрдім енді қайғырып. Немерелерім бар, балаларым бар, шөберелерім бар, осы Алматыда тұрады. Бірақ біреуі Астанада тұрады. Солар маған көңілімді көтеріп, сүгіретте түсіріп, анда барды, мында барды, сөйтіп мені өзінің несіне алды енді. Жұлдыз болдыңыз. Иә. Содан кейін еді телефон мына неден хабарым жоқ еді. Біреу звондаса отвечать етем. Өзім звондауды білемін, кім екен, Алланы басқа функцияларын білмейтін едім. Иә. Сүгіретке түсіру, өлең тыңдау ғана мына. Содан кейін оны да үйретті. Соған енді бейімделіп кеттім енді. Қазір мен анда мында шақырып тұрады, TikTok-қа түсіреді. Ана қыздарының өзі түсіреді. Жарнамаға түсесіз ба? Ай? Жарнамаға, рекламаға? Жарнамаға шақырады. Ақша төлейді ма? Ай? Ақша төлейді ма? Төлейтіндері бар енді, жасырады шегіс. Төлеуғали ақсақал енді, мынандай сұрақ қояйын сізге. Сіз 84 жасқа дейін, 84 жасыңыздан бастап, міне блогерсіз, тиктокерсіз, модельсіз. Ал оған дейін кім едіңіз? Қандай маман иесі едіңіз? Менің мамандығым, мен вообще жас уақытымдан, бала уақытымдан спортқа шұғыл болдым. 63-ші жылы 3 жыл жарым армияда жүріп қайтып келіп, ауылда бір жылдай болдым да, содан кейін Алматыға оқуға келдім. Физкультурный институтқа. Мына Абайдың бойындағы. Абайдың бойында. Ол уақытта Абай емес, Советскийдің бойында. 4-ші курсты оқып жүргенде көштік анда. Сонда волейбол отделениесі бітіріп, Динамо спорт қоғамында жұмыс істедім. Тренер болып, содан кейін МВД-ға ауыстым. Майор званием бар. Сонда отдел физподготовкінің жетекшісі болдым. А төсбелгі қандай төсбелгі? Ол мына ветеран Динамо деген так. А Динамоның ардагері деген сөз ғой. Иә, ардагер. Ой, тамаша. Ата, апамен қанша жыл бақытты болдыңыздар? Апаң менен 65-те үйленіп, осы өткенде 22-те қайтыс болды дедім ғой. Иә. 57 жыл тұрдым. Ой, керемет. Содан кейін енді апамның қайтқанын көтере алмай біраз құса болып жүрген кезде немерелеріңізді шығарып алды ғой сізді. Иә, иә, сөйтті. Депрессиядан. Иә, иә. Сотан айтур, бой жазып айтур, адам қатарына қосылып жатырым. Қазір енді бақыттысыз ғой жалпы? Бақыттымын. Иә. Мені осы өмірде қазіргі ұстап жүргені сол әлгі андамда шақырған TikTok, әлгі тағы не етеді? Инстаграм. Инстаграм. Жарнама. Шақырғанда соларына түсіріп жүрген жігіттер, қыздар, соған қарап өзімде жасырам. Мә, тамаша. Енді кірбек кемпірлердің де байланатыны бар. Ой, дейді ғой. Сұрайды, бойдақсың, айлай қалай, былай деп. Бірақ қазір шыдап жүрмін енді.
Енді соңына дейін шыдаңыз енді. Профильге бойдақ деп жазып қою керек. Бірден ба? Иә, бойдақ деп қою. Қазір енді. Мына TikTok-тың да жағымдылығы бар. Көрдіңіздер ме? Мына мысалға да. Көңіл сыйлап, өзі бір жұмысы сияқты да, күнделікті да. Уақыты жоқ та басқа ойлауға да. Ой бөлмей. Иә, дұрыс. Қазір енді атамыздың бір TikTok-ына. Сенің аузында мынандай сөздер ескен өте жақсы. Танып отырсыз ғой. Сын жүректен. Менің Шахизада да, Шахизада ханым да қазір жасарып жүр. Иә, оны білесіз, естіген жарсыз. TikTok-та жүрмін ғой мен де. Қазір енді сіздің TikTok-қа назар аударайықшы, экранға зер салыңыздар. Bet that never got a sweat that cash. I'll be the rubber bands, you'll be the match. I will be a fuse. Boom, painter, baby, you could be the muse. I'm the reporter, baby, you could be the news. Cause you're the cigarette, and I'm the smoker. We raise the bet, cause you're the joker. Check the law, you are the chalk. If I could be the blackboard, you can be the talk. If I can be the phone, yeah. Even when the sky comes falling, even when the sun don't shine, I got faith in you and I. Міне, жүрегі жас, көңілі жас, ортасы жас, иә? Атаның немерелеріне риза болып отырым. Керемет. Ата жалпы қанша енді десек те немерені шөберен санамайды ғой, бірақ айтыңызшы. Қанша немере, қанша шөбереңіз бар? 7 немерем бар. 5 шөберем бар. Көбейе берсін қатарлары. Орта толсын. Жақсы, біз енді атамыздың парақшасына арнай кіріп, пікірлерді теріп шыққан болатынбыз. Экранға зер салайықшы. Ешқашан ауырмаңыз. Ата, сізге бар жақсылықты тілеймін. Ата, сыртыңыздан жас көрінесіз, былай да әдемісіз, дами беріңіз. Сіз мен үшін әрдайым жассыз. Аллам ұзақ ғұмыр берсін атау. Айфон ұстайтын атаны бірінші рет көруім. Керемет ата. Мен негізі мобилограф SMM, яғни маркетинг саласында жұмыс жасаймын ше, именно киім магазинінде айналысқаныма 2.5 жыл болды. Мен осы айналысқан 2.5 жыл уақытында соңғы 1.5 жылым Шымкент қаласынан ғой. Қарт кісіні іздеген кәдімгі Шымкенттен фотосессия түсетін ше. Иә. Енді Құдайдың өзі әкеліп тұр ғой енді мысалы ше. Мен осы кісімен жолықтырып тұрмын мысалы. Бұл кісіге жаңағы сыртта сұхбаттастым, сөйтсем айтады жаңағыдай съемкеге береді, осындай әртүрлі бағада дейді да. Негізі сіз сияқты кісілер тапшы да, сізде 1 сағаттық съемкіңіздің өзі 20 000 теңгедей болу керек секілді. Одан да көп. Ана Димаш Құдайбергеннің несінде клипін де түстім. Иә, қайдан көрдім десем үшін. Ана стадионда концерті болып тұрған алдында барып түсірген. Қазір бізде суреттер бар екен, экранға назар аударайықшы. А, иә. Міне. Димаштың. Иә. Әсе мен де қайдан көрдім. Димаш Құдайбергеннің концерті 42-де болған, иә? Соған дейінгі сурет түсірілім ғой бұл, жазда, иә? 20 шақты күн бұрын түсірді, иә. Сұрайын дегенім, сізге спорт осындай әсер етті ме? Сіздің жақсы осындай кейіпте сақталуыңызға? Өйткені 84 жастағы көптеген қарт адамдарды қарасақ, енді әрең жүреді. Со спорттың өзі мына сіз 84 жаста болып отырып осындай позитивті көңіл күйде жүріп, мысалы 1 грамм негатив көрген жоқ та бұл адамнан. Ана неде студияның сыртында сөйлесті. Ал көптеген мысалы 30 жастағы жігіттер бар, шал болып кеткен. Көңілі мысалы қартайып. Ал сіз өзіңіз нетсеңіз де, мен күшін ұстасып сол спорттың әсері болды ма, не болды сізге? Ана пенсияға мен 52 жасымда шыққан пенсияға. Органда істедім ғой. Военный. Алдыңғы жылдары сол әлгі пенсия алуға барғанда көремін ана өзіммен бірге істеген кісілерді. Ал қазіргі уақытта уже 30 жылдан асып кетті ғой шыққаныма. Сирек көремін. Көбі ана дүниеге кетті. Бірақ енді кездескен кісілерменен әңгіме соғып, оларды да жүр ана жаққа барып қайтайық, жүріп қайтайық. Мына спорттың қазір енді қартайғанда керегі ия жайлап жүгіру, ия жүру. Простой ходьба. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Соны мен әлгінге дейін тастамаймын, жүремін анда. Бір 3-4 остановкаға жаяу сабап отын жүремін. Керемет. Иншалла. Бәрекелді Төлеуғали аға, енді шақыруымызды қабыл алып келгеніңізге рахмет. Сіз бізге барша көрерменге, жастарға үлгісіз. Иә. Мен де қуаныштымын сізді көргенімде. Біз сізден өнеге алу керекпіз. Рахмет. Сіз бізді спортқа баулыдыңыз, өмірге сергек қарауға тәрбиелеп жатсыз. Соның өзі қандай шеберлік. Енді сізге тілегіміз ғұмырыңыз ұзақ болсын, зейнетақыңыз көп болсын. Басқасы болды ғой. Бәріңізге. Келесі кейіпкермен танысу үшін қымбат сарапшылар, экранға зер салыңыздар.
танымайтын вахтер сауда орталығындағы жұртты таңғалдырды. Әлеуметтік желіні шулатқан бұл видеоның авторына сұраныс артып, өнеріне таңданғандардың қатары көбейді. Қарапайым ауыл баласы арнайы музыкалық білімсіз пианино, гитара, баян, домбыра аспаптарын шебер меңгерген. Айтуынша, ноталарды жайлауда жүріп, жазусыз таныған. Музыканы жаны сүйетін жігіт кей кездері аспапсыз-ақ ән шығарады. Тіпті қолына түскен ыдысқа да тіл бітіреді. Әділ, мына жігітті танисың ба? Көрген міне, бір екі рет. Тиктоктан көрдің? Иә, иә. Өмірде бетпе-бет кездеспедің ғой? Жоқ, кездеспегем. Талант қой, расымен. Әрине. Ендеше сол талантты студияға шақырайықшы. Амандос Жиғанбаев. Атырау қаласынан келіп отыр. Ассалаумағалейкум, Амандос. Қош келдіңіз, амансыз ба? Сәлем, жақсы қалай жастың. Бісмилла. Атыраудан келдіңіз ғой? Атырау облысынан келдім. Негізі кәсібіңіз кім? Кәсібім мен Атырау облысында вахтада жұмыс жасаймын, водитель болып. Жүргізушісіз? Иә, команда жүргіземін. Нотаға, музыкаға дым қатысыңыз жоқ? Жоқ, ешқандай қатысым жоқ. Кәсіби оқымағансыз? Оқыған жоқ. Бірақ бұның барлығы кімнен берілген дарын? Ол енді менің ішіне кіріп туысқандардың бәрі музыкант. Нағашы жағымнан, өз жағымнан. Өз жұртың, нағашы жұртың. Қайын жұрт бар ма? Қайын жұрт бар. Нағашы жұртың әнші, ақын. Өз жұртың, ер достайтын ағам бар өзімнің туған ағам. Сол кісі гитараны ұстады, ең бірінші алғаш кіреді. Сол гитарадан басып қызық үйреніп кеттім. Жоқ, гитараны да құлағында ойнайсыз. Адасын өзің сөйлетіп жатсыз. Адасын. Иә? Қазір енді бізге бір шығарма орындап беріңізші. Атау толғау дейтін неге орындап берейін. Мархабат. Тамаша. Қазақтың күйі гитараға да, домбырада да әдемі шығады, иә? Иә, әдемі. Жалпы TikTok әлеуметтік желісінде қанша уақыттан бері белсендісіз? Осы 3-4 айдан бері белсендім. Қанша аспапты білесің? Санайықшы міне, гитара, домбыра, скрипка ойнаймын, пианино, Yamaha, аккордеон, баян. Сонда кез келген аспаппен ойнай бересің бе? Былай бір екі рет, былай басып. Самал бір 30-сан болды, бір 10-15 минутта ұстап дыбысын тексеріп жалғастырып кетемін. Телефондағы пианиноны да тартып отырсыз ғой прям? Иә, иә. Музыкалық. Мақсат мырза, Амандостың түрі келбет таныс емес пе сізге? Дұрыстап қараңызшы. Жоқ. Сізге енді біз көмектесейік. КВН-де ойнаған жоқ қой? Міне танып отыр, иә, жігіттер. Сағызда ойнаған Сағыз командасында қателеспесем, иә. Сағыз командасында. Біз жігіттерден сұхбат алған болатынбыз, сағыздықтардан. Қараңыз экранға. Ассалаумағалейкум барша қазақстандықтарға. Менің командаласым, яғни Сағыз құрамасымен бірге ойнаған бажама Амандостың өнеріне сәттілік тілеймін. Өнерің тоқтамасын, алға бастай бер. Бажа бас, бажа бас, бажа бас. Амандос Жиғанбаев деген Сағыз КВН құрамасының ойыншы. Біздер по кличке бажа дейміз. Ол любой кез келген адамның бажасы болып есептелінеді. Амандос жастайынан спорт пен өнерді қатар алып жүр. Қателеспесем, 6 айында күреске барған, бір жасында баян тартып үйренген ғой, короче. Осы мектепті бітіріп, осы мектептен тәлім тәрбие алып,
осы спортсалда өзінің күрес өнерін шыңдады. Амандос бауырымызға алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Дзюдо үйірмесі Қопорта мектебінің атынан биік-биік белестерді бағындыра берсін бауырымыз. Сәлем жолдаймын. Шығармашылық сәттіліктер тілейміз, себебі ол басқа балаларға қарағанда ерекше. Себебі оның бойында спорттан болсын, өнерден болсын басқа да жоқ керемет талант бар. Алланың берген талантын шыңдай бер, халыққа тек жақсы жағынан үлесіңді қоса бер. Болашақта сәттілік тілейміз, біз саған сенеміз. Алға, Бажа. Амандос, неге Бажа? Біз ең бірінші алғашқыда сахнаға шыққанда КВН-ге үшеуміз екеуміз Бажа рөлін ойнадық. Содан бастап Бажа. Көрінгенімге Бажам ғой. Содан кейін Бажа болып кеттіңіз. Содан кейін Бажа болып кеттім. Есін білмейді, көбі Бажа дейді. Ауылдағылар да сондай. Енді бүгіннен бастап Бажа емес, Амандос деген өзінің азан шақырып қойған есімі бар. Иә, біле жүрейік. Қазақ тілін меңгеріп, қазақтың домбырасында ойнайтын орыс қызы. Шағын жарнамадан кейін мерекелік шығарылымды жалғастырамыз. Қазаққа келін болған сары қыз. Орыс ұлтының тумасы Ольга Сағындықова желі қолданушыларын тәнтетті. Қазақ азаматына тұрмысқа шыққан келіншек қазақ тілін үйреніп, салт дәстүрін біліп, домбыраның құлағында ойнайды. Желі жұлдызымен танысу үшін арнайы сюжет кезер салайық. Қамыш пен бағыттан өзіңдеге келбетіңнен сенімнің көшін көре. Сен сияқты мен ешкім еркелетім, сен сияқты мен ешкім түсінбеген. Қарағымай деп еліте ән шырқап отырған орыс қызының есімі Ольга. Осыдан 25 жыл бұрын Марат атты қазақтың жігітіне тұрмысқа шыққан. Ол қазақтың тілін де дәстүрін де жетік меңгерген. Жолдасы талай жылдар бойы шығыс өнерлік әскери оркестрінің директор қызметінде болған. Қазір зейнеткер. Ал Ольга Сағындықова кішкентай бүлдіршіндерге домбыра аспабын үйретіп, сабақ береді. Көңілді жұп желіге түрлі видеолар жүктеп, бірге ән шырқайды. Ендеше көреміздің студиясына ерлі зайыптыны қошемет құрметпен шақырайық. Марат, қош келдіңіздер. Сәлемет. Амансыздар ма? Ой, бәрекелді, керемет, сәлеметсіздер ма? Біз бұл ерлі зайыптыға не үшін қызықтық? Өйткені Ольга өзінің әлеуметтік желісінде де, өмірде де жас бүлдіршіндерге домбырадан сабақ береді. Керемет. Орыс ұлтының азаматшасы бола тұрғанымен қазақтың қара домбырасын насихаттап жүр. Керемет емес пе? Керемет. Рахмет. Енді отағасынан бастайық. Нәке, қош келдіңіз. Қош келдік. Амансыз ба? Сәлеметсіздер. Қанша жыл бұрын таныстыңыздар? Біз 96 жылдан бері бірге жүрміз. Сол. Сіздерді қосқан өнер ме әлде? Сол, өнердің арқасында. Ольга консерваторияда 5-ші курста оқып жүрген кезде мен орталық әмби ансамбльде қызмет еткем. Сол жерге бізге қызметке келген жұмыс орны. Сол жерде танысып, сол жерден бастап жылдың басынан қаңтар айынан бастап 96 жылдан бері міне Құдайға шүкір 27 жыл болып бірге жүрдік. Қазір енді Ольгадан сұрайыншы, Ольга ханым, қазақтың жігіті сізді қалай қаратып алды? Есімен бауыра болды? Біріншіден адам кершілігімен. Екіншіден екеуміз өнер саласындамыз. Талантты музыкант. Және өзі көріп тұрсыз қой. Бойы да бар, ойы да бар. Иә, дұрыс айтасыз. Ольга ханым, енді қазақтың жігіті сізге сөз салды ғой. Сезімін білдірді. Содан кейін үйдегілерге айтқан шығарсыз, енді күйеу бала қазақ деп. Қалай қабылдады? Сол мамаңның айтқан сөзім, адам болса болды. Сен ештеңе қарама, тек қана адам кершілігіне қара деді. Қазір енді бақытты жүп. Ольга ханым, өзіңіз қазір енді домбыраны үйретесіз балаларға. Иә. Қанша балаға домбыра ұстаттыңыз осы уақытқа дейін? Қазір менде 70 ден астам. Шәкірттерім бар. Алматы қаласы номер 2-ші оқушылар үйінде дәстүрлі домбыра үйірмесін қосымша білім педагогы боп
жұмыс атқарып жатырмын. Ал өздеріңіздің қанша балаларыңыз бар? Өзіміздің 6 қызымыз бар. Ой, тамаша. Құдайға шүкір, бір немере бар. Ал Марат аға, Ольга ханым, сіздерден қонақ кәде сұраймыз. Не орындайсыздар? Мұхтар Шахановтың сол жұбайлар жыры бағана желіде шыққан әннің мағынасы өте жақсы келетті бізге. Соны. Ал мархабат. Арманды дара құмаймыз, құстың құс қанатындаймыз. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бүргішіп барамыз болашаққа. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бүргішіп барамыз болашаққа. Бар жерде керегім кең сияқты, кең сияқты терезем тең сияқты. Ешкім мені дәл сендей өкпелетіп, жұбата да алмаған сен сияқты. Асыл жарам, жайнаған жасыл бағың, бағаласам бақытың. Сағынсам қасыңдамын, арманды дара құмаймыз, құстың құс қанатындаймыз. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бүргішіп барамыз болашаққа. Жүректе от жанып, тауларды бет қалып, бүргішіп барамыз болашаққа. Беу, тамаша, міне. Әдемі дуэт, сахнаға шығу керек сіздерге. Бізде Жазира мен Жанболат бар, Тоқтар мен Бейбіт бар, Қарақат пен Қыдырәлі бар, бірақ Марат пен Ольга жоқ. Сондықтан сіздерді сахнада күтейік біз. Сіздің батамызбен шығайық. Құрметті дарындылар, таланттылар, келгендеріңізге рахмет. Біздің мақсат осы бір қазақтың домбырасын, қазақтың батырын, қазақтың талантын қолдау, қуаттау және осыны күллі әмбеге аян еткізу. Ата, сізге ұзақ ғұмыр тілейміз. Артыңыздан ерген немерелеріңізде сізді осылай қуаттап жүре берсін. Әумин. Иә? Жастар, сіздердің өнерлеріңіз мығым болсын. Нұреке, сіз енді болашақта мықты бір құтқарушы болыңыз. Келістік қой. Одан кейін сізді қайтадан шақырамыз. Жұбайлар бар, әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын. Әңгіме махаббаттарыңыз баянды болсын. Рахмет. Сіздермен болған мен Руслан Өтепбай. Өте бай болыңыздар.